Ақниет, «Көп ойла, сөз ойла» ойынында бізге ш дыбысы бар бір сөз айта ғой. Шана. Ша, на, екі буынға бөлінді. Ішінде екі дауысты дыбыс бар. Мен шанаға міндім. Өте тамаша, отыра. «Көп ойла, сөз ойла» ойынында бізге Айзере қ дыбысы бар бір сөз айта ғой. Қарбыз. Қарбыз. Екі буынға бөлінді. Ішінде екі дауысты дыбыс бар. Мен қарбыз жедім. Өте тамаша, отыра. «Көп ойла, сөз ойла» ойынында бізге қазір Мұхамеджан орнынан тұра ғой. Д дыбысы бар бір сөз айта ғой бізге. Дала. Дала. Өте тамаша. Сөйлем құрай ғой бізге, сөйлем. Мен далаға достарыммен ойнауға кеттім. Өте тамаша. Дала деген сөзді буынға бөлші бізге. Дала. Екі буынға бөлінді. Ішінде екі дауысты дыбыс бар. Тамаша, отыра ғой. Келесі Айсұлтан, с деген дыбысы бар бізге бір сөз айта ғой. С дыбысы бар, буынға бөле ғой. Екі буынға бөлінді. Ішінде екі дауысты дыбыс бар. Енді сөйлем құрай ғой енді бізге, иә. Мен сағатты қарадым. Жақсы. «Көп ойла, сөз ойла» деген ойын ойнаймыз. Арсен, тұра ғой орныңнан. Кеше қандай әріп өттік?